16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алагөл ауданы Алматы облысының солтүстік шығыс бөлігінде орналасқан. Аллаға шүкір, ауданға қарасты әрбір ауылда бой көтерген мешіттердің қарасы мол. Солардың бірі орталықтағы Үшарал кентіне 80 шақырым жердегі Шыланды ауылы. Мұнда да мұнарасы көкті тіреген мешіт бар. Бағдарламамыздың бұл саны Шыланды ауылдық мешіті жайында болмақ. Алла ерекше бір жаңа ғимарат 15 жыл уақыт өтсе де еш жері құламастан бір жаңа салынған бір 3-4 жыл болған сияқты мешіт сияқты болып бір көрініс беруде ол әрине жыл сайын қарап күрделі жұмыстан жаңағы мешітіміз өтіп тұрады. Көмекшіміз осы жерде бір екі ақсақал бар, сондай керемет жаңағы 5 уақыт азан шақырып тұрады мешітте. Жаңағы азан шақырып ат қоямыз толған балаға. Айт намаздарын, құрбан айт намаздарын өтейміз. Осы жерде құрбандық шалынады, мал сойылады. Шыланды мешіті ауылдың орталығынан бой көтерді. 2002 жылы құрылысы аяқталып, ел игілігіне берілген мешіттің қақпасы келуші жамағат үшін айқара ашық. Ауыл болып шаттанған тұрғындардың сол кездегі қуанышты сәттері әлі күнге дейін естерінде. 2002 жылы осы мына Жыландыда елімізде өте бір қуанышты күн болды. Үйткені бауыржандай ұлымыз осындай бір зәулім қамына Құдайдың үйі дейміз, мына халықтың үйі осыны міне бізге салып берді. Имандылық деген осы, халқымыз имандылыққа үйіріліп, әрқашанда жақсылық тілеп, осы мешітке жиналып, халқымыз осындай қуанышқа кенелген күн болды. Міне содан бері қарай 15 жыл болған екен. 15 жылдың ішінде жас нәресте 15 жасқа толған екен. Міне мешітіміз құтты қайырлы болып, халқымызды имандылыққа үйіре берсе екен деген жақсы тілек айтқым келеді. Мешіт имамы. Имам саптың алдында тұрушы, жамағатты басқарушы деген ұғымды білдіреді. Имамға артылар жүк ауыр. Әсіресе ауылдық жерде мешіт қызметкері болу оңай шаруа емес. Жыландының бас имамы Әділғазы Сейітжаппарұлы есімді азамат. Көршілес Қырғызстанда және Алматыдағы имамдардың білімін жетілдіру Ислам институтында шариғи ілім алған. 2015 жылдан бастап Жыланды ауылдық мешітінде бас имам болып тағайындалды. Бұл Жыланды ауылдық мешітінің қазіргі имамы Дәндібаев Әділғазы Сейітжаппарұлы. Бұл кісі арнайы Алматы қаласындағы имамдар білім жетілдіру институтында оқып, білім алып келген. Осы Таларон өңірі көлемінде азан жарысынан бірінші бас жүлдені алған кісі еді. Яғни бұл кісінің арнайы осындай ерекше ілімділігі, өзінің жаңа тақуалығымен, білімділігімен, әдептілігімен бұл кісі жақсы имамдардың арасында танылады. Осы ауылға лайықты имамдық қызмет етіп жүр деп айтсақ болады. Өйткені осы ауылдың талай балаларын оқытып, ұлдарды, қыз балаларды оқытып, жаздай шәкірттерді тәрбиелеп өсіріп отыр. Және сондай ақ бұл ауылдың жаңағыдай уағыз насихат қылып, ауылдың жаңағыдай алдыңғы бетке ұстар азаматтарының бірі деп айтсақ, артық айтқандық болмаймыз. Жас баламыз келді Әділғазы. Міне, осы бала келгеннен бері қарай өте бір халқымызды көп жиналатын болды осы мешітке. Және бұл бала халықты өзіне тарта білді.
осындай ұлдарымыз көбейе берсе екен, дін жолына түсе берсе екен деп халқымызға әрқашанда осы баланы көп рахмет айтқымыз келеді. Бас имам өзі ұстаз, өзі азаншы. Азан демекші, әр мешіттен шар тарапқа тарайтын намазға шақыру сөздерін асқан шеберлікпен айту көп адамның қолынан келе бермейді. Ал Әділғазы бауырымыз азан үнін әуелетіп айтудың хас шебері. Талдықорған өңірінде мұндай қабілет иелері кем деген. Бес вақыт намазымызда Абу Ханифа мазхабымен оқимыз. Бізде жаңағы теріс ағым басқа, сәләфизм басқа ағымдар жоқ, болғанда емес. Сол себептен ауыл тұрғындары ондай нәрседен алаңдамайды ешқандай. Өйткені ол жаңағы дұрыс емес екендігін біз кеңінен насихаттап жүрміз. Мектеп науқандарында жаңа мектептерге барып уағыз айтамыз. Жаңағы больница болсын, әкімшілік болсын, сондай үлкен-үлкен жерлерге барып та кездесу ұйымдастырып тұрамыз. Жаңағы жетім балаларға жаңағы мешіт, жаңа Рамазан айларында көмектесіп, оларға да сондай бір шамамыз келгенше қол ұшын беріп тұрамыз. Мешіт сәулеті. Жыланды ауылдық мешіті аудандағы 26 мешіттің бірі. Ауласы кең. Алла үйіне деп берілген жер телімінің айналасына ағаштар отырғызылған. Ал көп жылдық шыршалар мешіттің сыртқы келбетіне көрік беріп тұр. Сәулеті өте керемет. Биыл мына мешітімізге жаңағы кәсіпкер ағамыз, белгілі Бауыржан ағамыз осы мешітке жаңағы жылу жүйесін іске қосып берді. Міне осындай мешітімізде жаңалықтарымыз бар. Енді жаңағы имамдар әр ай сайын біздерде семинар болып тұрады. Аудан жаңағы имамы келіп, Әнет Омарханұлы келіп, осы жерде жаңағы семинарлар жүріп тұрады. Былтыр ғана болды бізде осы мешітімізде семинар болды. Енді ол жаңағы білікті имам, білікті ұстаз деген үлкен-үлкен тақырыптарда өтеді. Мешіттің биік мұнарасы негізгі ғимараттан оқшау тұр. Мұнараның жарты бөлігі жуандау болып басталып, үстіне қарай жіңішкере түседі. Ең биік шыңына азан үнін шартарапқа тарататын дыбыс ұлғайтқыштары ілінген. Жыланды ауылы өзі керемет мына табиғаттың аясында орналасқан көркем ауылдардың бірі деп айтсақ болады. Мына сәнімен салтанат жарасқан үлкен бір зәулім мешіті бар. Біздің Алакөл ауданында 24 ауылдық округі болса, 26 мешіт бар. Соның ішінде ең бірінші осы Жыланды ауылдық мешіті 2002 жылы салынған болатын. Тікелей мына Бауыржан Кеңесбекұлы ағамыз, осы ауылдың тумасы, белгілі кәсіпкер ағамыздың арнайы демеушілігімен, соғысын қаражатымен салынған мешіт еді. Енді бұл мешіттің көркі жамағат дейді. Мешітіміз тек қана өзі ғана әдемі болып қана қоймай, ішінде жамағатымен де көрікті деп айтсақ болады. Өйткені бұл мешіттің жамағаттарының да ауызбіршілігі, халқының да ауызбіршілігі мол. Өзіңіз жаңағы иман жүзі, сонда бір ерекше халық береке бірлікке жарасқан, ерекше бір халық десек артық айтқан болмаймыз. Өйткені осы ауылға келіп кеткен сырттағы қонақтардың өздері де бұл ауылдың бір ерекшелігін байқап қайтады. Ауыл мешітінің көк күмбезі көшенің арғы басынан көрініп тұрады. Негізгі күмбезбен қоса мешіттің төрт бұрышына да шағын күмбездер қойылған. Бұл ислам сәулет өнерінің бір ерекшелігі болып саналады. Осы мешіт салынғаннан бері қарай
мынау арақ деген мәселе, ғайбат сөйлеу деген мәселелердің бәрі тыйылды десем болады. Мына дін басшыларының арқасы деп ойлаймын. Неге? Өйткені бұл кісілер жастарды тәрбиелеу жолында, көп жастардың бәрі келіп, осы жерде намазға қатысып, бәрі осындай имандылыққа үйреніп жатыр. Және жастарды оқыту мәселесі де дін жолында Құранды үйрету деген міне осы әділғазының арқасы деп білемін. Мешіттегі дәрістер. Мешіті бар ауылдың ұлы иманды қызы Ибалы. Ширек ғасыр ішінде жанындағы медресесімен қоса салынған ғибадат үйлері көптеп бой көтерді. Шыланды мешіті де арнайы сыныппен жабдықталған мешіттердің бірінен саналады. Ашылғалы бері мұнда иман дәрістері тоқтаусыз жүргізіледі. Біз мешітке келгелі бері әділғазы ұстазымыз бірге бізге көп сүрелер үйретті. Сон маған үйреткен сүресі 5 сүре. Мен оны үй жұмысында жаттап келдім. Құран жаттау негізі қиын емес, бірақ та оны шын ниетімен, шын жүрегімен оқыған балалар тез үйреніп алады. Менің атам Құран оқиды, намаз оқиды. Атам маған мешітке барып, әділғазы ұстаздан Құран оқып үйрен деді. Мен Алматыдан келдім. Жазғы каникул да мен ата-әжемнің үйіне келдім. Сөйтіп мен мешітте оқыдым. Мен 8 сүре үйрендім. Әділғазы ұстаз маған 8 сүре үйренді. Ең соңғы сүрем Кафирун. Оны маған үй жұмысына берді. Мен басқа балаларға да Құран оқуға шақырам. Құран дәрістері балалардың орта мектептегі сабақтарына еш кері әсер етпейді дейді әділғазы имам. Ата-аналарының рұқсатымен келіп жүрген жасөспірімдерге Алла үйінде рухани құндылықтар үйретіледі. Құлху Аллаху ахад, Аллаху самад, лам йалид ва лам юлад, ва лам якул лаху куфуван ахад. Енді жалпы шәкірттеріміз көп алды. Имам боп қызмет етіп атқандары бар. Үлкен-үлкен медреселер бітіріп, университет оқып жатқандары бар. Жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыю әрбір мұсылман баласының міндеті. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям хадисіне шамамыз келген шамал жасап отырмыз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям сендердің ең жақсыларың Құранды үйреніп, оны басқаларға үйреткендерің деген. Сол себептен жаңағы шәкірттерімізге өзіміздің бойымыздағы білген білімімізбен бөлісіп, соларға ауылда кеңінен тәлім тәрбие беру үстіндеміз. Ауылда міне бірінші курс бітіріп, екінші курс бітіріп, қазір ауылымызда жамағатымыздың санын көбейтіп, осы жерде жазық жаңа каникулдарында бізбен бірге намаз оқып жатыр. 1936 жылы Карл Маркс атындағы қой кеңшары болып ашылған Шыланды ауылы қазіргі кезде рухани жаңғыру үстінде. Мектеп, клуб, кітапхана, фельдшер-акушерлік пункт, тағы да басқа мекемелермен қатар ғибадат орнының да бой көтеруі осының жарқын дәлелі. Мешіттер Алланың жердегі үйлері. Ата дінімізді мешіт қызметкерлерінен үйренсек, адаспайтынымыз анық. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделердің қатарынан етсін.